сүйіспеншілігі бар мұғалім өзін адал атқара отырып, жақсы мұғалім екендігін көрсете алады. Себебі өзінің қызметін жақсы іс-әрекеттері арқылы дәлелдеп көрсете алады. Көрсете отырып, ұжымның, халықтың, елдің ықыласына бөленеді. Енді көрейік. Әріптестер, нелеріңіз қосылып қалды ғой деймін. Микрофондарыңыз сөйлейтін кезде қосып, сосын қалған кезде өшіре тұрсаңыздар. Микрофондарыңыз байқай салыңыздаршы. Өйткені кедергі болып жатыр кішкене. Сөйлейтін кезде қосыңыздар, Қосып өшіріп отырыңыздар. Жақсы. Енді әріптестер қарайық. Жалпы эсседе сіз 25 сөйлем, 30 сөйлем жазуыңыз мүмкін, Сол 25-30 сөйлеміңіздің бәрі бір-бірімен қол ұстасып тұру керек. Бірінен бірі ажырап қалмау керек. Әлгі балабақшаның балаларын табаққа барса да, далаға шығарса да, бір-бірінің қолынан ұстатып қояды ғой, бірін жібермеңдер деп. Сол сияқты. Эссенің әрбір сөйлемі де сондай болу керек. Бірін-бірі жалғастырып, қолынан ұстап, жетектеп тұру керек. Енді бұл неде? Кіріспеде. Бір сөйлем, екі сөйлем, үшеу, төрт сөйлем тұр. Бұл төрт сөйлем, яғни бір-бірінің қолынан ұстап, бірін-бірі жібермей жетектеп тұру керек. Сол тексеріп көрейік. Жақсы мұғалім, еңбекқор, өз ісіне тиянақты, жауапкершілігі бар, балаларды жақсы көретін маман. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім, өз ісін адал атқара отырып, жақсы мұғалім екендігін көрсете алады. Енді осы екі сөйлемді ғана талдап көрейік шығасыз. Бірінен бірі ажырамай, бірін-бірі жалғастырып тұратын сөйлем дегенде ол қай тұрғыдан? Логикалық ойдан. Ойдың логикалық тізбегінен. Мысалы қараңыздар. Жақсы мұғалім, еңбекқор, өз ісіне тиянақты, жауапкершілігі бар, балалар жақсы көретін жан деп, маман деп айтты да. Бірден өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім туралы айтып кетті. Ой үзіліп қалды ма? Жоқ әлде ой бірін-бірі үзбей жалғастырып кетті ма? Үзіліп қалған сияқты. Қай сөйлемде қалдыңыз, апай, қай сөйлемде? Бірінші және екінші сөйлемнің байланысын қарап жатырмыз. Бірінші сөйлемде жақсы мұғалімге анықтама бердіңіз, балаларды жақсы көретін маман. Содан кейін бірден өз ойымша мен ұсынысымды айтсам болады ма? Осы сөйлемнен кейін мен де тура осылай жаздым да, бірақ енді мағынасы басқа ғой. Мен жақсы мұғалімнен бастадым да. Көретін жан дегеннен кейін осы сөйлемді байланыстыратын тағы да бір сөйлем жазса. Қандай? Оқырдым мен мысалға. Оқушыларға деген сияқты. Міне еңбекқор өз ісіне тиянақты, жауапкершілігі бар. Балаларды жақсы көреді. Осы қасиет, мысалы, еңбекқорлық, өз ісіне тиянақтылық, жауапкершілігі бар, балаларды жақсы көретін қасиеттер, өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімнің қасиеттері бола ала ма? Болады. Болады ғой, болады. Енді ол өз ісіне сүйіспеншілікпен қарағаннан кейін ол еңбекқор болып тұр, тиянақты болып тұр, жауапкершілігі болып тұр, балаларды жақсы көріп тұр, Сонда солай жалғастырып кетсе, мысалы, жақсы мұғалім, еңбекқор, өз ісіне тиянақты, жауапкершілігі бар, балаларды жақсы көретін маман. Ол өз ісіне сүйіспеншілікпен қарайды деген сияқты бір сөйлем болса. Жаңа әріптес кім сөйлеген қарай алмай қалдым. Мысалы, ол өз ісіне сүйіспеншілікпен қарайтын мұғалім деген сияқты. Сондай бір сөйлем болса, ол деп жалғастырып жүретін. Ары қарай. Содан кейін міне ол өз ісіне тек қана деген кейінірек кетеді. Ол өз ісіне сүйіспеншілікпен қарайтын мұғалім.
деп жаздық дейді, мына жерге бір сөйлем қостық. Иә? Енді содан кейінгі сөйлемді қарайық. Сөйтіп екі сөйлем болды. Ойдың логикасы үзілмей келе жатыр. Одан кейін енді мына сөйлемді осылай жалғастырып кете аламыз ба? Өзіне тек қана сүйіспеншілік бар мұғалім өз ісін адал атқара отырып, жақсы мұғалім екендігін көрсете алады, иә? Себебі өзінің қызметін жақсы іс-әрекеттер арқылы дәлелдеп көрсете алады. Енді біз былай дедік, өңдедік жаңа. Жақсы мұғалім, еңбекқор, өз ісіне тиянақты, жауапкершілігі бар, балаларды жақсы көретін маман. Ол өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім дедік та, мына жерде аяқтап тастадық дейік. Осы жерде аяқтап тастадық. Енді мына сөйлемді жаңадан бастап келсек, өз ісін деген жаңадан бастайық. Өз ісін адал атқара отырып, яғни біз өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімді айтып жатырмыз. Өз ісін адал атқара отырып, өз алып тастайық осы жерде. Ісінен ғана нетейік. Ісін адал атқара отырып, жақсы мұғалім екендігін көрсете алады. Себебі өзінің қызметін жақсы іс-әрекеттер арқылы дәлелдеп көрсете алады. Мына ой қайталанып кеткен ғой. Иә. Жақсы мұғалім, иә, ісін адал атқара отырып, жақсы мұғалім екендігін көрсете алады. Себебі өзінің қызметін жақсы іс-әрекеттер арқылы дәлелдейді. Болды, осылай тоқтасақ, иә? Дәлелдейді. Көрсете отырып, мына жерде көрсете отырып па? Иә, дәлелдей отырып, ұжымның халықтың елдің ықыласына бөленеді. Енді қараңыздар. Дұрыс, иә? Дәлелдей алады. Енді қараңыздар. Біз не туралы деген сұраққа жауап бердік. Не туралы деген сұрақ рас жақсы мұғалім туралы. Одан кейін сол жақсы мұғалімнің ішінде бәрін айттыңыз. Мысалы, еңбекқор, өзіне тиянақты, жауапкершілігі бар, балаларды жақсы көретін жан. Ол өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім деп осы арғай жалғастырып кеттіңіз. Енді біздің мәселеміз сол өз ісіне сүйіспеншілігі бар, тек қана сол сүйіспеншілігі бар болу жақсы мұғалімге жеткізе ала ма, жоқ па? Сол жақсы мұғалім бола ала ма, жоқ па? Сол ғой біздің мәселеміз. Жақсы мұғалім, еңбекқор, өз ісіне тиянақты, жауапкершілігі бар, балаларды жақсы көретін жан, ол өз ісіне жауапкершілігі бар мұғалім деген осы екі сөйлем бағана эссе құрылымындағы біріншіге ғана жауап беріп тұр. Бірінші талапқа ғана. Эссе тақырыбын түсінгені туралы сөйлем дегенге ғана жауап беріп тұр. Түсіндіңіздер ме? Енді бізге эссенің тақырыбы мынандай мәселе қойып тұр ғой. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім, жақсы мұғалім ба деп. Соны мәселе қылып көтересіз. Осындай өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім, жақсы мұғалім бола ала ма деп мәселеге келесіз осылай. Сосын жауап бересіз. Иә, жақсы мұғалім бола алады деп ойлаймын. Себебі мынандай деп. Енді қараңыздар, солай жазылу керек негізінде, эссенің тақырыбын сұрап тұрған бойынша. Ал енді, мысалы, мына жерде қалай жазылып тұр? Мінекей, себебі өзінің қызметін жақсы іс-әрекеттер арқылы дәлелдеп көрсете алады. Көрсете отырып, ұжымның, халықтың, елдің ықыласына бөленеді. Сонда бұл кісі мынандай позицияны ұстап тұр. Иә, жақсы мұғалім бола алады. Жақсы мұғалім бола алады деп тұр. Бірақ ойдың логикалық байланысы, сөйлемдердің құрылысы кішкене шашаң болып тұр. Жерде сонда позиция толық болу керек па? Иә, толық болу. Мысалы, жақсы мұғалім, біз жақсы мұғалім, иә? Жақсы мұғалім өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім, жақсы мұғалім. Өз ісіне тек сүйіспеншілігі болса болды. Сол мұғалімді біз жақсы мұғалім деп есептейміз деген ойға келіп тұр бұл кісі, иә? Енді сонда сол көрсете отырып дейді, ұжымның, халықтың, елдің ықыласына бөленеді дейді. Енді қараңыздаршы, мысалы, сол эссенің тақырыбы тек қана өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімді
мұғалім құрметке ие бола ала ма деп сұрап тұр ма? Жоқ, сұрап тұрған жоқ. Бірақ мына жерде сол мұғалімді құрметтеу туралы айтып тұр. Тезисте. Ұжымның, халықтың, елдің ықыласына бөленіп. Бұл яғни сол мұғалімді құрметтеу дегенге келіп тұр. Біз эссенің тақырыбынан мұғалімді құрметтеу туралы сұрап тұрған жоқ. Біз эссенің тақырыбы жақсы мұғалімді сұрап тұр. Бізге жақсы мұғалім керек болып тұр. Соның ішінде міне біз өз ісіне сүйіспеншілікпен атқарады деп мұғалімді мақтаймыз ғой. Соны сөйтіп отыр. Тек қана өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім жақсы мұғалім бола ала ма деп. Осы сұраққа жауап беру керек. Эссенің тезисі басқа сұраққа жауап беріп тұр. Келесі. Өз ісіне сүйіспеншілік дегенде, ол өз жұмысыңды жан-тәнімен жақсы көру. Адам бір істі жақсы көрсе, ол жұмысы үшін ешқашан ерінбейді. Шығармашылықпен жанын сала атқарады. Жақсы мұғалім сабағын шығармашылықпен өткізетін, әр оқушыны тұлға етіп қалыптастыруда үлкен еңбек атқаратын маман. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім әрине жақсы. Дегенмен жақсы мұғалім болу үшін тек қана сүйіспеншілік қана болу жеткіліксіз сияқты. Жақсы мұғалім болу үшін мұғалім пән мазмұнын терең біліп қана қоймай, әдіскер мұғалім бола білу керек. Оқушының сабаққа қызықтыру, балаларды шығармашылыққа баулу қабілеті болмаса, тек сүйіспеншілігі ғана болса, жақсы мұғалім бола алады. Бірақ тек үлкен тәжірибе мен еңбекті талап етеді дер едім. Бұл кісі өзінің кері байланыс рефлексиясын жақсы жазыпты. 50% кіріспе болып кеткен жоқ па деп тұрсыз, 50% кіріспе болып кетті. Неге олай ойлайсыздар? Неге бұл кісі осынша көп сөйлем жазып тастады? Неге көп сөз жазып тастады? Ол дөңек сөз кіріспеге көп болады емес па? Көп болады ғой ол. Жан-жақта шығып кеткен ғой. Жақсы мұғалім дейді. Неге осынша көп жазып кетті? Неге? Өйткені бұл кісі ойын шашыратып алып тұр. Қараңыздаршы. Біріктіре алмай. Өз ісіне сүйіспеншілік деген не деп бастады, Ол өз жұмысымды жан-тәніңмен жақсы көру деді. Адам бір істі жақсы көрсе, ол жұмысы үшін ешқашан ерінбейді. Шығармашылықпен жан сала атқарады. Жақсы мұғалім деп арғай кетті. Енді сонда мынау алдыңға айтып келген оймен неге бірден жақсы мұғалім туралы айтып кетті? Жақсы мұғалім туралы айту керек шығар. Айту керек еді деп ойлаймын. Ол алдыңғы оймен әрбір ойдың ары қарай байланысы болу керек қой, бірін-бір жалғастыру керек қой. Көрдіңіз ба? Мысалы, өз ісіне сүйіспеншілік деген не деп бәрін айтып келді, шығармашылықпен жанын сала атқарады деп, оның барлығы мысалы мынау, мүмкін ол. Екі сөйлемнің арасында байланыс болып тұрған жоқ, екі ой болып тұрды. Мысалы, ол мүмкін артист шығар, мүмкін ол құрылысшы шығар, мүмкін ол суретші шығар. Неге ол бірден мұғалім? Еш қатысы жоқ. Сіз жаңа бастап бердіңіз ғой жақсы мұғалім деп. Содан бастау керек еді деп ойлаймын, менің ұсынысым. Сүйіспеншіліктен бастау. Тақырыбында тұрған жоқ па? Сүйіспеншілік туралы, жақсы мұғалім туралы жазу керек екен. Тақырыбында тұрған себебі. Дұрыс, тақырыбында тұрады. Бірақ сіз оны эссенің ішінде ойдың логикалық байланысын сақтап, сол неге кіріп кетуіңіз керек. Эссенің тақырыбына кіріп кетуіңіз керек. Ол мысалы тақырыпта тұр деп ойдың логикалық байланысы үзіліп қалмау керек. Мысалы мына жерде оқығанда іске сүйіспеншілік туралы оқып келеді де, сосын жақсы мұғалім деп кетеді. Сонда бұл жерде жақсы мұғалімнен бастау керек қой, өзіне сүйіспеншіліктен бастамау керек, жақсы мұғалімнен бастау керек. Жақсы мұғалім сабағын шығармашылықпен өткізетін, өйткені мына жақты қайталап жатырсыз міне. Шығармашылықпен өткізетін, әр оқушыны тұлға етіп қалыптастыруда үлкен еңбек атқаратын маман. Шығармашылық оқушыны тұлға етіп қалыптастыруда үлкен еңбек атқаратын маман. Не? Жақсы мұғалім. Өзіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім, әрине жақсы.
Дегенмен жақсы мұғалім болу үшін тек қана сүйіспеншілік қана болу жеткіліксіз сияқты. Пән мазмұнын терең біліп қана қоймай, әдіскер мұғалім бола білу керек. Енді былай істеңіз, осының ішінен өзіңізге керегін алыңыз. Негізінде былай, жазудың өзі 5 қадамы бар. Оқушыларға, мысалы біз анау неге дейін, ТЖБ-ға дейін, бөлім бойынша жиынтық бағалауына дейін бірнеше рет жаздыртамыз ғой. Мысалы, сол бөлім бойынша жиынтық бағалауда жазылым мақала берілді дейік, немесе үндеу хат берілді. Біз бірден ББЖБ-да немесе ТЖБ-да жаздырмаймыз ғой оны. Сол алғашқы бірінші сабақта бөліммен таныстырып, сол кіріспе сабағын өткізіп болғаннан кейін, ары қарай сол мақсатқа қарай, жазылымға қарай көше бастаймыз. Үндеу хатты бір рет жаздыртамыз. Одан кейін оны тексеріп кері байланыс беріп екінші рет жаздыртамыз. Оған кері байланыс береміз. Сосын үшінші рет бәрі жазбаса да ішіндегі кейбір әлде жетелеуді керек ететін балалар жазып, оларға кері байланыс береміз. Сөйтіп жүргенде біз ББЖБ-ға жетеміз. Сонда оқушылар жазудың 5 қадамынан өтіп жатыр олар. Бірінші қадамынан өтті, кері байланыс бердік, екінші қадамынан өтті, кері байланыс бердік. Солай келе жатыр. Бірінші қадамында қалай болады? Бірінші қадамда ой ұстау деген. Бірінші қадам ой ұстау. Неге? Өйткені адамның ойы ұшқыр. Сол ұшқыр ойды ұстап қалу керек. Былай, ұстап қалу деген ол жазу деген сөз. Мысалы, сіз қазір сол эссе тақырыбын талдап, түсініп алғаннан кейін ойыңызға келген нәрсені жазып ұстап қалдыңыз. Енді оны сіз сараптайсыз. Керегін алып, керек емесін лақтырасыз. Мына жерде, мысалы, сізге сондай жұмыс керек. Өйткені сіз ойыңызға келгеннің барлығын жазғансыз. Енді ішінен сіз керегін алып қалыңыз да, керек емесін шығарып тастаңыз. Мысалы, осы жерде бірнеше ойлар қайталанып кеткенде жерлер бар. Соларды қосыңыз, жинақтаңыз. Сонда сіздікі 112 сөз болмайды, сол 50-60 сөзіңізге келесіз. Солай жазыңыз, сосын екінші рет көрейік. Сіздің айтқан нақты ойыңызды. Келесі. Жақсы мұғалім өз пәнін өте жақсы игерген мұғалім. Өз біліктілігімен оқушы өз біліктілігімен, мейірімділігімен оқушы жүрегінен орын алады. Кез келген мұғалім жақсы мұғалім болады деп айту қиын. Өйткені өзіне бар ынта жігерімен, сүйіспеншілігімен, махаббатымен берілген мұғалім ғана жақсы мұғалім бола алады. Мұғалім деп ойлаймын деп бола алады деп ойлаймын. Мұғалім өз сүйіспеншілігін баланы сүюден, зерттеуден бастайды. Оның жақсы қасиеттерін көреді, таниды. Бала бойына жемісті дәндерін себуді көздейді. Кезі ауытқып кеткен. Қараңызшы, өз сүйіспеншілігін, өз ісіне сүйіспеншілік неден басталады деген сұраққа тез қойып қойғансыз. Мәселе, эссенің тақырыбы сізден өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім жақсы мұғалім ба деген сұраққа жауап іздеп. Сол жауап іздеп тұр. Сосын мына жерде кез келген мұғалім жақсы мұғалім бола алады деп айту қиын, өйткені өз ісіне бар ынта жігермен деген сүйіспеншілігімен деп. Міне, сонда осы жерлерде айту қиын деп басқа ойға кетіп қалып тұрсыз. Енді сіз бірінші ойды ұстап жатсыз ғой. Басқа ойға кетіп қалмаңыз. Мысалы, өз біліктілігімен, мейірімділігімен, оқушы жүрегінен орын алады. Осы жерде айтып кетуіңіз керек. Өз ісіне сүйіспеншілікпен қарайды, өз ісін сүйіспеншілікпен атқарады деп келесіз дағыны. Сосын ары қарай сол тек қана сүйіспеншілікпен атқарып жүрудің өзі жақсы мұғалім болуға жеткілікті ма, жеткіліксіз ба деген мәселені айта келіп барып, сосын енді эссе тақырыбына жауап бересіз. Сіз сол кезде жауап бересіз. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалімнің өзі жақсы мұғалім деген, немесе жақсы емес деген сияқты. Мұғалім бола алады, бола алмайды деген сияқты. Түсінікті, иә? Иә. Келесі.
Жақсы мұғалім жан жақты өз ісіне мұқият қарайтын, оқушыларды да заман талабына сай білімді етіп тәрбиелейтін тұлға. Ол оқушыларға тәрбие беріп қана қоймай, бағыт бағдар беруші, сырласушы, нағыз досы. Өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімнің болашақта алар асуы да көп болады. Себебі шын ынта, ниет, жігермен ғана олар өздері секілді білімді, білікті, қажырлы түлектерді ұшырады. Абай атамыз айтпақшы, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп, осындай жігерлі ұстаздар үйретуден, тәрбиелеуден, келесі жалғасы бар ма? Тәрбиелеуден шаршамай, дарынды оқушыларды тәрбиелеп жетістікке жетеді. Өз ісіне деген махаббат пен сүйіспеншілікпен қарайтын ұстаздың ғана еңбек жолы ұзақ болмақ. Ондай ұстаз үшін алынбайтын қамал жоқ. Кез келген қиыншылықты табандылықпен жеңіп, әр жетістікке жігерленіп, білім беруден жалықпайды. Неше сөз болды екен? Санамадым, көп болып кетті деп. Сіз кіріспе бөлімнің мақсатынан ауытқып кеттіңіз. Негізгі бөлімге кетіп қалды. Негізгі бөлімге кетіп қалдыңыз. Кіріспе бөлімнің мақсатынан ауытқып, негізгі бөлімге кетіп қалдыңыз. Пікірлер беріп, ол пікірлерге дәлелдер беріп, сараптап кетіп қалдыңыз. Ол негізгі бөлімнің мақсаты. Ал кіріспе бөлімнің мақсатында сіз эссенің тақырыбы не туралы, қандай мәселені сұрап тұр, сол туралы сіз не айтасыз деген оймен таныстыру ғана. Сонда мына жерде қай жер кіріспесі қандай сөйлемдер болады? Осы жерде мысалы жақсы мұғалім жан жақты өз ісіне деп түсініктеме бердіңіз ғой жақсы мұғалімге. Міне осы жері эссе тақырыбын түсінген туралы сөйлем деп соған келеді. Ол оқушыларға тәрбие беріп қана қоймай, бағыт бағдар беруші, сырласушы, нағыз досы. Өз ісіне сүйіспеншілігі, осы жерге дейін, досы деген жерге дейін осының барлығы кіріспе бөлімнің бірінші талабы ғана. Эссе тақырыбын түсінгені туралы сөйлем деген ғана болып тұр. Неше сөйлем жаздыңыз соған? Өте ұзақ жаздыңыз. Екі сөйлем жаздыңыз, соған. Одан кейін өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімнің болашақта алар асуы да көп болады. Жерде де жаңа деп кеткен ғой. Бірден өз ісіне сүйіспеншілігі бар. Иә, сөйтіп кетті. Осындай мұғалімдер ғана өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімдер деген сияқты бірне керек. Мол мұғалімдер өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімдер деген сияқты. Сондай бұлар немесе мұндай маман деген ба, сондай бір не керек, бір сөйлем керек, байланыстыратын ойды, сондай жоқ. Алар асуы да көп болады деп, оны бағалап жіберген. Алдыңғысында анықтама беріп тұр ғой, сипаттап. Екіншісінде бағалау болып тұр. Өз сүйіспеншілігі бар мұғалім, қандай мұғалім болады деген. Себебі шын ынта ниет жігермен ғана олар өздері секілді білімді, білікті, қажырлы түлектерді ұшырады. Бұл сөйлем керек емес сияқты. Өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім қандай мұғалім болады деген сұраққа жауап беріп кетсіз. Өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім қандай мұғалім болады? Эссенің тақырыбына ондай мәселе сұрап тұрған жоқ. Жақсы мұғалім туралы сұрап тұр ғой, сонда. Эссенің тақырыбында жақсы мұғалім туралы сұрап тұр. Мәселесінде сол жақсы мұғалімдердің ішіндегі бірақ мұғалім туралы сұрап тұр. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім туралы сұрап тұр. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар. Сол өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар. Яғни сіз тек қана өзіңіздің қызметіңізді сүйіспеншілікпен ғана атқарсаңыз, тек қана сүйіспеншілікпен атқарсаңыз, сол жақсы мұғалім боласыз ба деген сұрап тұр мәселесі. А мына жерде өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім қандай жетістіктерге жете алады деген сұраққа жауап беріп тұр ғой екінші абзац. Мүлдем тақырыптан ауытқып келіп тұр. Біріншісі ғана дұрыс.
мысалы эссе тақырыбын түсінген туралы сөйлем тұр ғой кіріспе бөлімде. Соған бергеніңіз дұрыс, бірақ өте ұзақ. Одан кейін мына жақта екінші абзацтан бастап кіріспе бөлімнен ауытқып кеткенсіз. Түсіндіңіз, келесі. Қалдығыз апай, кешіресіз. WhatsApp-тың чатын қарайсыз ба? Сонда менікі деген электрон жіберілген еді. Мен оны жазған жоқпын дәптерге. Жарайды, қазір қараймын. Бірінші осылай оқып бітірейік, сосын қараймын. Жақсы мұғалім өз мамандығын шынайы сүйетін, оқушылармен оқу тәрбие үдерісінде тығыз байланыс жасап, шәкіртіне білім нәрін құя білетін, тәлімімен тәрбие беретін мұғалім. Ол замана көшінің жаңашылдығын жылдам қабылдап, жанындағы әріптестеріне үйрете білетін креативті мұғалім. Сонда неше сөз болып кетті, мына жер ұзақ болып кетті ғой. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім. Бұнда да байланыс болмай қалды. Білім мен тәрбие беруде өз ісіне табанды талап қоя отырып, мұғалімдік жұмысына, өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімге сипаттамай кетті. Одан кейін мына жерде өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім жақсы мұғалім, өйткені ол баланы жанындай сүйіп, бала бойына білім себе алады. Олардың пәнге, өмірге қызығушылығын арттырады. Сонымен қатар білімнің өмірлік маңызын ұғындыра біледі. Енді қараңызшы, сізде 3 ой 3 түрлі болып тұр. Және мына сіз кіріспедегі сөз санынан асып кетіп тұрсыз. 98 сөз сол менікі де негізгі бөлімнен де асып кетті ма? Асып кетіп тұрсыздікі. Бұлай ғой, әріптестер, мысалы, мына жерде бұлай да, мысалы, өз мамандығын шынайы сүйетіне, жарайды. Енді түгел маман өз мамандығын шынайы сүймеуі мүмкін, оқушылармен оқу тәрбие үдерісінде тығыз байланыс жасап деген. Ол өзінің мамандығын сүйсін, сүймесін, оның міндеті ғой, мысалы, ақыр сүйсе де мамандығын, сүймесе де сол мамандықпен жұмыс істеген соң, ол оны адал атқару керек. Атқару керек ол қызметін. Бұл жай қызметін атқару, мысалы, оқушылармен оқу тәрбие үдерісінде тығыз байланыс жасап деген. Ол қызметін атқару. Жақсы мұғалім болсаң да атқарасың, жаман мұғалім болсаң да атқарасың. Егер сіз осы қызметіңізді атқарып жүрсеңіз, жақсы мұғалім, біз қызметін атқарып жүрміз, мынау жақсы мұғалім деп қараймыз сізге. Одан кейін шәкіртіне білім нәрін құя білетін. Сіз шәкіртіңізге білім нәрін құюға міндеттісіз. Ол міндеттісіз. Сіз өйткені сол міндетті бойыңызға алдыңыз сол қызметті. Тәлімі мол тәрбие беретін мұғалім. Енді мұғалім тәрбие беру керек деп айтады. Мұғалімнің тәрбиесі деп бірақ бұл кішкене қиындау жағы. Барлық мұғалім бірдей тәрбие бере ма, бермей ма? Бұл енді кішкене жақсы мұғалім деп тақырыпты қозғауға келетіндеу жағы. Өйткені сіз анау оқуды барлығын оқисыз, білімді бәрін алып тұрсыз, академиялық жағын, және оны оқушыға беру сіздің міндетіңіз, функционалдық. Ал енді тәрбие беру жағы кішкене күрделі. Ол замана көшінің жаңашылдығын жылдам қабылдап, жанындағы әріптестеріне үйрете білетін креативті мұғалім. Үйретпейтін қаншамай? Жақсы мұғалім. Енді сіз ойлаңыз, сөйтіп сараптаңыз жазар кезде. Эссенің бір ерекшелігі осында, ол әбден айтып жауыр болған стандартты ойларды жазбау керек ол. Және ол түгел нәрсені сараптап бағасын, салмағын біле білу керек. Мысалы, жаңағы жерлерде ол мұғалімнің міндеті ол. Ол сол міндетті атқарып жүрген 100 мұғалім болса, 100 мұғалім, егер сол міндет арқылы ғана оның жақсы жаман мұғалім екені ажыратылатын болса, онда ол өте төмен деңгей. Яғни біз сол өзінің пәнін біліп тұрған,
сол сабақты оқушыға бере алып тұрған мұғалімді жақсы мұғалім деп қана отырмыз болды. А оның міндеті ол беру керек. Ол сол үшін келді мектепке. Ол қызметі, ол ең негізгі қызметі педагог ретіндегі. Оны мысалы алып тастайсыз. Одан кейін сіз сараптауыңыз керек. Түгел мұғалім атқара алатынның бәрін сараптауыңыз керек. Міндет, оның қызметі, міндеті, мақсаты деген нәрсені бәрін алып тастауыңыз керек. Ал енді мына жерде мысалы жылдам қабылдап жанындағы әріптестеріне үйрете білетін креативті мұғалім. Креативті, жанындағыларға үйрете білетін креативті мұғалім. Жан-жақты ғой енді қазіргі заманға байланысты. Ол кәсіби дамыған мұғалім ғой ол. Иә? Кәсіби. Иә да. Онда жақсы мұғалім көрсетеді. Иә, кәсіби дамыған мұғалім. Оны жақсы мұғалімдердің біріне қосып қоясыз, иә? Сонда мыналарды алып тастайсыз, мыналарды қалдырасыз. Тығыз байланысты алып тастаймыз. Енді біздің эссенің тақырыбында сіз мына жақсы мұғалім дегенге ол замана көшінің жаңашылдығын жылдам қабылдап жанындағы әріптестеріне үйрете білетін креативті мұғалім деген оймен эссе тақырыбындағы өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғаліммен екеуінің байланысы бар ма? Соны байланыстырып жіберіңіз керек. Байланысы жоқ болса да. Егер сіз сондай ой айтқыңыз келіп тұрса. Мысалы, креативті мұғалім, мұндай мұғалімдер өз ісін сүйіспеншілікпен атқарады. Сол екеуі байланыспаған арасын ашып қойды да бір нәрсе керек сияқты. Иә, енді сіз былай ғой, міне қараңызшы, жақсы мұғалім, замана көшінің жаңашылдығын жылдам қабылдап, жанындағы әріптестеріне үйрете білетін креативті мұғалім. Мұндай мұғалімдер өз ісін зор сүйіспеншілікпен атқарады деген сияқты сөйлем болу керек та осылай. Сосын білім мен тәрбие берудегі деп өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім дегенге сіз мына жерде анықтама беріп кеткенсіз ғой. Анықтама беріп кеткенсіз. Ал сіздің өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалімнің анықтамасы мына жердегі жақсы мұғалім дегенге берген анықтамадан жалғасып кеп шығу керек. Түсіндіңіздер ма? Мен сіздерге айтайын. Бағана кеңес беру сағатында да айттым. Менің ұстаздық бақытым дегенде. Мысалы, бақыт деген ол көп қой. Оны кең ала беруге болады. Бірақ ол кең алатын бақытты сұрап тұрған жоқ эссенің тақырыбы. Ұстаздық бақытты сұрап тұр. Ұстаздық. Сол сияқты мына жерде де сізде өз ісін тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім туралы ғана сол туралы ғана сұрап тұр. Сонда сіз жақсы мұғалім жазғанда, сіздің келесі ойыңыз өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім туралы айтуға жетелеп келу керек. А мына жерде сіз жақсы мұғалім барлығын жазып тастадыңыз. Шынайы сүйетін, оқушылармен тығыз байланысты, креативті, жаңашыл деп бәрін жазып тастадыңыз. Соның барлығын жазсаңыз, жарайды, жазыңыз. Бірақ өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім деп соған алып келсе, онда жарайды, жақсы. Ойдың логикалық ой бойынша. Алып келмесе, онда ол дұрыс емес. Енді соның бәрін айтып келдіңізде, өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім, жақсы мұғалім деп тағы қайталадыңыз. Өйткені ол баланы жанындай сүйіп, бала басына білім дәнін себебі біледі, олардың пәнге, өмірге қызығушылығын арттырады, сонымен қатар білімнің өмірлік маңызын ұғындыра біледі. Енді қараңызшы, сіздің осы неңізді тезис қылып алатын болса, баланы жанындай сүйгендіктен өз ісіне сүйіспеншілігі бар, сондықтан ол жақсы мұғалім дегенді дәлелдеуіңіз керек. Бала басына білім дәнін себе біледі, өйткені ол өз ісіне сүйіспеншілігі бар оның, сондықтан ол жақсы мұғалім деген ойды дәлелдеуіңіз керек.
олардың пәнге өмірге қызығушылығын арттырады, яғни оқушылардың. Ол өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім болғандықтан, ол пәнге өмірге қызығушылығын арттырады. Сондықтан ол жақсы мұғалім. Сонымен қатар білімнің өмірмен маңызын ұғындыра біледі. Өз ісіне сүйіспеншілігі бар болғандықтан ұғындыра алып тұр ол. Өз ісіне сүйіспеншілігі болмаса ұғындыра алмас еді. Ол сол өз ісіне сүйіспеншілігінің арқасында ұғындырғандықтан ол жақсы мұғалім. Осындай ойлар кетеді. Мысалы, мен сізге қазір жалпылама былай айтып шыққан кезде осындай ойлар кету керек. Енді ойлаңызшы, сонда сіздің естісеңіз мың сөз болып кетті ғой. Сөз көбейіп кетті. Мың сөз болып кетті. Сіз тезиске не қойдыңыз, соны негізгі бөлімде дәлелдей беруіңіз керек. Сондықтан сіздерге айтып отқан осы көп сөзділік, былай айналып жүру, және ойыңызға келгеннің бәрін жаза беру, ол эссенің талабы емес. Эссенің талабы, эссенің тақырыбында сізден не сұрап тұр, нақты не сұрап тұр, соны соған жауап беру. Соған жауап беру. Міне эссенің талабы сол. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан бірақ сөзді байланыстырып ойландырып тұрық кішкене. Жақсы мұғалім жан-жақтылықты басымдылық таныта білетін, кәсіби шыңдалған, сын тұрғысынан ойлай алатын, жаңашыл қадамдарға нық сенімді тұлға. Өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар ұстаздың жолы. Міне бұл жерде де байланыспай тұр. Ұстаздық жолдың ауырлығына қарамастан, мамандығына бар жан тәнімен қызмет ете білетін, бала оқытуда кәсіптік деңгейінде оқушыларға тек сүйіспеншілік сезімін кірістіре отырып, білімді әрі сындарлы шәкірттерді тәрбиелеуші. Сұраққа жауап берген жоқ. Мысалы, жақсы мұғалім дегенде, тура жаңағын айтам. Жақсы мұғалім дегенде, сол жақсы мұғалімге қажет қасиеттерін бәрін үйіп-төгіп жаза берудің керегі жоқ. Неге? Өйткені сіздің тақырыбыңыз оны сұрап тұрған жоқ. Өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімнің бойындағы жақсы қасиеттерді, жақсы мұғалімдік қасиеттер, соны ғана жазыңыз. Немесе сіз өз ісіне сүйіспеншілігі, тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім, жақсы мұғалім бола ала ма деген ойыңызға, сол сұраққа тезис қоясыз ғой, айтатын ой айтасыз ғой, сол ойыңызға алып келетіндей ғана кіріспе жазыңыз. Бәрін қамти бермеңіз. Тура алдыңғы алдыңғы өте көп шұбалаңқы. Мен екен тексеріп жүрсеңіз. Соны іздеп жатырмын. Сіздікі қай жерде? Соңында белгілеп қойдым ғой, осы деп, ең соңында. Ең соңында тұр. Жанар Купашева деген ғой, апай? Иә, Жанар деген. Апай не ұқсатқанын көрейіктің бе? Жақсы мұғалім шәкірт жүрегінен орын ала отырып, өз пәніне деген қызығушылығын арттыра білетін тұлға. Өзіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім өзінің алдына қойған мақсатына жету жолында аянбай еңбектенеді. Алайда мен сондай мұғалім ғана жақсы мұғалім болады деп ойлаймын. Өйткені ол оқушыларға басқа қырынан танылуы мүмкін. Жақсы мұғалім шәкірт жүрегінен орын ала отырып. Жақсы мұғалім шәкірт жүрегінен орын алу керек. Бірінші критерий. Өз пәніне деген қызығушылығын арттыра беретін тұлға. Сонда жақсы мұғалім шәкірт жүрегінен орын алады. Ол жақсы мұғалім ең бірінші оқушыны жаулап алу керек болып тұрған. Сіздің түсінігіңізде. Содан кейін өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім өзіне алдына еңбектенеді. Екеуі байланыспай тұр ғой. Мына сөйлеммен, бірінші сөйлеммен, екінші сөйлем байланыспай тұр. Екінші сөйлем, үшінші сөйлем. Былай ғой міне. Шәкірт жүрегінен орын ала отырып, өз пәніне деген қызығушылығын арттыра беретін тұлға жақсы мұғалім. Енді сол осы шәкірт жүрегінен орын алып қызығушылығын ненің арқасында арттырды?
өз ісіне сүйіспеншілігінің арқасында арттырды ғой соны. Көрдіңіз ба? Мен сіздерге бағанадан бері жеткізіп жатқаным сол. Эссенің тақырыбында бірінші ойды, екінші ой жалғастырып, одан кейін ой жалғастырып тұру үшін эссенің тақырыбы нені сұрап тұр, соған байланысты ғана жазыңыздар деп отырған сол. Мысалы, бұл кісі де жақсы мұғалім, шәкіртті жаулап алған мұғалім жақсы мұғалім, иә? Енді ол шәкіртті қалай жаулап алып тұр? Өйткені ол өз ісіне сүйіспеншілігінің арқасында ғана жаулап алып тұр. Ал бұл кісі шәкірттің жүрегін жаулап алатын, қызығушылығын арттыра беретін тұлға дейді да. Сосын өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім алдына қойған мақсатына жету жолында аянбай еңбек етеді дейді. Екеуінің арасында байланыс жоқ, көрдіңіздер ме? Немесе керісінше бар. Осылай өзінің алдына қойған мақсатына жету жолында аянбай еңбек ететін мұғалім өз ісіне сүйіспеншілігі бар. Немесе арттыра білетін тұлға, немесе бұл деңгейге жету, немесе бұл іске жету жолында аянбай еңбек ету керек. Ал ондай тұлғалар өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімдер ғана жете алады деген сияқты сондай ой кету керек бұл жерде. Бірінші сөйлемдегі оймен, екінші сөйлемдегі, үшінші сөйлемдегі ой кету керек. Содан кейін сіз сөйтіп өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім шәкірттерін жаулап алды, аянбай еңбек етті деген ойды алып келесіз. Алайда мен сондай мұғалім ғана жақсы мұғалім болады деп ойламаймын деп келесіз. Со қанша ол шәкірттерін, өзінің пәніне қызықтырып шәкірттерін жаулап алды ол. Аянбай еңбек етіп жатыр. Өз ісіне сүйіспеншілігі артып тұр. Сонша қызмет етіп жүрсе де, ол әлі жақсы мұғалім емес. Жақсы мұғалім емес, сіздің ойыңызда. Жақсы мұғалім болады деп ойламаймын. Өйткені ол оқушыларға басқа қырынан танылуы мүмкін. Күлікпен қарайды ғой енді. Енді мына жерде міне, өйткені ол оқушыларға басқа қырынан танылуы мүмкін деген бұл жалпылама, ой ашылмаған тезис. Ой ашылмаған тезис. Мына жерде сіздің негізгі бөлімде нені талдағалы жатқаныңыз түсініксіз. Келесін, негізгі бөлімді ашуға болмай ма жаңа соңғы айтылған ойды, мысалы? Алайда мен сондай мұғалім ғана жақсы мұғалім болады деп ойламаймын. Өйткені ол оқушыларға басқа қырынан танылуы мүмкін. Енді кейбір мұғалімдер пәнін жақсы сүйіп тұрса да, мысалы, баланың жүрегіне орын алмайтын мұғалімдер бар. Сіз жаңа жерде орын ала отырады деп тұрсыз ғой. Ол өзінің сол... Мен просто сипаттама берді, бірақ мен сол оймен өзім. Көрдіңіз бәні? Сіздің бағанадан айтып жатқан сол. Сіздің мына жазғаныңызда ойдың логикалық тізбегі сақталу керек. Сіз өзіңіз мына жерде шәкіртін жаулап алған сондай мұғалім дейсіз да, сосын мына жердеге бұл жоқ ол шәкірт оны басқа қырынан тану мүмкін, ол сөйтіп тұрса да дейді. Қайтадан қарсы шығасыз. Шындай деп, кейбіреулер мысалы мұғалімді ұнатқаннан пәнге қызығады, кейбіреулер пәнді жақсы жеткізгеннен пәнге қызығушылық артады. Кейбір балдардың басында болған оқиға болды, кішкентай кезімде, сол үшін ойлап тұрмын ғой. Мысалы бір мұғалім, бір пәннен екі мұғалім болды. Біреу өте қатты, күшті біледі, білімді мұғалім, балдарға жеткізе алмайды, қызықтыра алмайды. Енді бір мұғалім болды, ел қатарлы сабақ береді, бірақ балдар не істейді, соны жақсы көріп тұрады. Көп жақсы түсіндіре біледі ана мұғалімді, екі мұғалім деген айырмашылық. Соны айтқым келеді. Сіз соны айтқыңыз деп тұр, бірақ ол мына жерде ашылып тұрған жоқ. Да? Соны ашыңыз. Жақсы, рахмет. Өз ісіне сүйіспеншілікпен қарай білетін мұғалім дегеніміз өз ісіне мығым, жауапкершілікпен қарай білетін, ісін жан тәнімен беріліп істейтін адам. Сіз аяқтамадыңыз ба? Кім? Мейрамкүл. Мейрамкүл апа ең соңынан жіберді оны бағасы, ортасы деп бәрі. Жалғасы дейді. Өз ісіне сүйіспеншілікпен қарай білетін мұғалім дегеніміз өз ісіне мығым, жауапкершілікпен қарай білетін, ісін жан тәнімен беріліп істейтін адам.
адам. Ал өз ісіне сүйіспеншілікпен атқаратын мұғалім жақсы мұғалім бола алады ма? Не, өз ісін Бола алады ма? Ал бола алады ма? Осы тезисіңіз. Жақсы мұғалім тезис осы. Жақсы мұғалім білімді, мәдениетті, әдепті болумен қатар өз ісіне сүйіспеншілікпен қарай білу керек. Өз ісіне сүйіспеншілікпен қарай білетін мұғалім дегеніміз өз ісіне мығым, жауапкершілікпен қарай білетін, ісін жан-тәнімен беріліп істейтін адам. Ал өз ісіне сүйіспеншілік атқаратын мұғалім жақсы мұғалім бола алады. Сөйлемдердің арасында байланыс жоқ. Байланыс жоқ. Ойда байланыс жоқ. Жайча анау байланыс жоқ. Мен сіздерге былай қойып бердім, сіздер соған әншейін анадай сұраққа бөлек-бөлек жауап берген сияқты жазғансыздар. Бірінші, екінші, үшінші қойып бердім ғой сіздерге. Соны сіздер бірінші сұраққа жауап, екінші сұраққа жауап, үшінші сұраққа жауап деп жазылсаған сияқтысыздар. Олай емес, ол тұтас жазылу керек. Мысалы жақсы мұғалім бола ма деп сұрақ қойды. Мен мысалы болмайды деймін. Сонымен қалай бастауым керек, мысалы мен эссемді кіріспесінде қалай түсінуім керек, мысалы бола алмайды, тек қана сүйіспеншілік, өз ісіне сүйіспеншілік бар мұғалім ғана жақсы мұғалім бола алмайды, басқа да мұғалім болуы мүмкін жақсы мұғалім. Мен ол пікірмен келіспеймін. Сонымен қалай кірістіріп айта аламын мысалы? Сіздің ойыңызда жақсы мұғалім қандай мұғалім болып тұр? Меніңше баланың жүрегіне орын алатын мұғалім. Осы мен ұстазым дей алатын мұғалім. Енді сіз анау бірінші, екінші сөйлем, жақсы мұғалім дегенге түсініктеме бердіңіз ғой. Содан кейін мәселені талқыладыңыз, оқушы жүрегінен орын ала алатын мұғалім дедіңіз, сонда сіздің мынау алдыңғы бірінші, екінші, үшінші, төртінші сөйлеміңіз тезиске келген кезде өз шәкірттердің жүрегінен орын ала алатын мұғалім жақсы мұғалім болады. Сіз алдында айтасыз, өз ісін тек қана сүйіспеншілікпен атқаратын мұғалім жақсы мұғалім емес, шәкірттерінің жүрегінен орын тапқан мұғалімді жақсы мұғалім бола алады деп жазсаңыз. Өз басынан бастап пікірімді солай басынан бастап соған әкеліп тірелетіндерін жасауыңыз керек. Сол ғой мен айтпаған, ой, мен екі жақты болып кетті ғой. Өзім ұялып отырмын. Сұрағым келеді, енді шынайы білгім келеді. Барлық пікірге иә деп бас ие беруге болмайды ғой. Әркім өз пікірі бар, істеген мақсат сол емес па да? Өз пікірін білдіру. Өз пікірім, сіз түгел эсседе өз пікіріңізді білдіресіз. Бірақ сіздің эссеңіз өз пікіріңізді білдіргенде оның әрқайсының әр түрі бар. Мысалы, сіз эссенің айтқанына келіспей білдіретін. Мына жерде сіз келіспей білдіретіңіз, бір жерінде сіз оны талдап білдіресіз, бір жерінде сын айтып білдіресіз. Әр эссенің талабына сай білдіресіз пікіріңізді. Мына жерде сіз өз позицияңызбен білдіріп тұрсыз. Мысалы, кейбір өлең жолдарына байланысты беріледі. Сонымен мысалы ақын жазушылардың сөздерімен мысалы дәлелдеп көрсетуге бола ма, көрсетуме? Ақын жазушылар көбісі сөйтіп ойлайды, мақал мәтелдер ақын жазушылардың сөздерін келтірсем болды деп. Ол болады, бірақ ол сіздің ойыңызға ол нақты дәлел болып сіздің ойыңызды ашып беріп тұр ма, дәлелдеп беріп тұр ма, қорғап беріп тұр ма, сол кезде ғана қолданасыз. Содан кейін мынандай ғой әріптестер. Мысалы, сіз бағана айттыңыз, шәкірттердің орын алатын мұғалім ғана жақсы мұғалім деп, Мысалы, өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалім. Ол мүмкін сол өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалімнің өзі де соның ішінде шәкірттерінің жүрегінен орын алып тұрған шығар ол мұғалім. Сіз қайдан білесіз, өз ісіне тек қана сүйіспеншілігі бар мұғалімнің шәкірттердің жүрегінен орын алмай тұрғанын қайдан білесіз? Мен бала көзімен қарадым да, өзінің басына өткесін, сол ойымды айтқым келгені ғой. Екі бірдей мұғалім, дәл екеуі пәні бірдей, біреу соңында беріліп, бар тәнін беріп, сүйіп, керемет дайындалып кетті, бірақ дымды түсінігі баланы тартпайды ешқандай, пәнге қызықпайды ешкім, бала ұнатпайды ана мұғалімді. Екінші мұғалім, қарапайым мұғалім, ештеңе алаңдамайды, не бар соны өткізеді, өте тартымды өткізеді. География сабағы мысалы. Картаны басқалар үйретіп шықты. Біз керемет мұғалімнен білім алсақ та,
дым да карта білген жоқпыз. 6-7 жаста. Мына мұғалім 8-9 жаста карта үйретті мысалы. Енді көрдіңіз ба, бұл жерде өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімнің критерийі қиын болып тұр ғой бізге. Несі? Критерийі қиын болып тұр соның. Өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалімнің критерийі. Ол қандай мұғалім өз ісіне сүйіспеншілігі бар мұғалім? Сол бізге қиын болып тұр ғой. Ал мүмкін сіз жаңа айтып тұрсыз, бәрін біледі, білімі бар, осылай деп тұрсыз, мүмкін оның өз ісіне сүйіспеншілігі жоқ шығар. Ол білімді болса да, мұғалім болуды ұнатпаған шығар ол. Білмеймін енді ол жағын. Бір бала көзімен қарағанда. Енді бір мұғалім әдеп сабағынан берді. Енді әдептен қатты көп білім керек болмаған шығар, может керек те шығар. Бірақ ол кісі бізге киім үлгісімен, мінезімен, биязы сөйлегенімен тарта білді бізді деген пәнге қызығушылық. Соны мысалы мен айтамын, ісіне деген сүйіспеншілікпен қарай ма білмеймін, но ана біздің жүрегімізде орын алған рас енді. Керемет мұғалім мысалы. Сіз өмірден мысал алып жатсыз. Өмірден мысал алып жатсыз. Өмірден өз балалық шағымнан, иә. Иә, енді бұл эсседе көбінесе сол өмірден алынған мысалдар келтіріледі. Өзі соны сұрап тұр. Соны сұрап тұр. Мысалы өмірден алған нәрсе, жаңа көрген нәрсемді мен дәлел ретінде жаза аламын ба мысалы? Жазасыз. Жаза аласыз. Дұрыс, оны жазуыңыз керек қой. Иә, өзіңіздің тәжірибеңізден жаза аласыз. Салыстырмалы түрде екі мұғалімге жазуға болады да? Болады, жаза аласыз. Жаза аласыз. Кіріспеге жазуға болады ма сонда? Кіріспеге? Кіріспеге қалай дедіңіз? Кіріспеге сол жазыла ма сонда жаңа дәлел ретінде? Жоқ, негізгі бөлімге ғой. Ол негізгі бөлімге жазылады. Негізгі бөлім. Жарайды әріптестер, біз 1 сағат артық өттік бүгін. Ылғи мен уақытында аяқталмай қалады нелер, курстар. Енді осы кіріспені міне кері байланыс бердім ғой кіріспе бойынша. Қайтадан жазып келдіңіздер ертеңгі сабаққа. Жақсы, үй тапсырмасы. Ертең үй тапсырмасы осы. Осы кіріспені қайта екінші рет жазып келесіздер. Екінші рет жазып келген кіріспені талқылаймыз да негізгі бөлімді түсіндірем ертең. Жақсы. Зында болады ғой, иә? Иә, зында болады. Жақсы, рахмет. Жақсы. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз.